Абайдың ақындық қуатының терең тамырына үңілген зерттеушілеріміз, оның қазақ фольклорынан, шығыс пен батыстың сөз өнерінен, орыс әдебиетінен, тарихи еңбектерден сарқылмас нәр алғанын айтады. Абайдың асқан ойшылдығы оның діни талғам танымынан да айқын көрінеді. Алланың өзі де рас, сөзі де рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас дейді. Бұл ой тұжырымға шығыс пен батыс философтарының еңбектерін терең біліп, зерттеп, зерделеп барып жеткен анық. Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» романы арқылы абай бейнесі көркем образ ретінде әлем әдебиетінде жоғары бағаланғаны белгілі. Бірақ бұл абайды танудың бір қыры ғана. Нағыз абайды, ақын абайды тану үшін оның өлеңдері мен қара сөздерінде айтылған ой тұжырымдардың мән маңызы ашылуы керек. Ол әлемнің кең таралған негізгі тілдеріне барлық бояуын сақтай отырып аударылуы тиіс. Абайдың ең бір ұмытылмас еңбегі орыстың ұлы жазушыларынан өзі үлгінеге алумен бірге оларды қазақ халқына таныстырып, олардың еңбегін аударып, өз еліне үлгі етуінде. Орыс әдебиетін білуге, оны еркін игеруге ұмтылған Абай, орыс ақын жазушыларының шығармаларын тек қана өнерпаздықтың, көркемдік шеберліктің үлгісі деп қараған жоқ. Айналадағы қоғамдық өмірді терең танып түсінудің таптырмас құралы деп санады. Орыс жазушыларының шығармалары Ресейдің тарихынан, орыс халқының өмірінен хабардар болу үшін ғана емес, қазақ даласында әкімшілік жүргізіп отырған патша үкіметінің саясатын, ол саясатты жүзеге асырып отырған ұлық әкімдерді білу үшін де қажет деп санады. Абай орыс әдебиетін 1882 жылдан бастап аударған. Орыс әдебиетіне зер салғанда Абайдың назары алдымен Пушкинге ауғаны тегін емес. Пушкин орыс әдебиетіндегі жаңа дәуірдің қоғамдық мазмұны, тақырып идеялары мен көркемдік сапасы мүлде жаңа классикалық әдебиеттің басы болды. Ол қоғамдық ой өрісі, дүниетанымы, тарихи мақсат нысаны, эстетикалық көркемдік жүйесі, барлық сипат қасиеттері өзгеше сөз өнерін қалыптастырды. Орыс әдебиетінде реализм әдісін берік орнықтырды. Орыстың атақты жазушысы, ақындарын аударуда Абай тек қана қазақ емес, бүкіл шығыс елінде елеулі орын алады. Шығыс елінде 1889 жылға дейін Пушкиннің Евгений Онегині тек Әзірбайжанда ғана аударылған. Евгений Онегинді содан кейін аударған Абай. Қазақпен салыстырғанда ол кезде үлкен мәдениетті саналатын татар, өзбек, тағы да басқа көршілес елдердің бәрінен бұрын Сарыарқада жатқан Абайдың дүниежүзілік мәдениет мұрасының шаршы төрінен орын алған Пушкинді танып, Татьянаның үнімен даланы жаңғыртуы қазақ үшін мақтанарлық іс. Абайдың Крыловтан алған үлгісі Абай поэзиясын мазмұн, идея, түр жағынан онан сайын тереңдетіп, байытып, сатиралық сарынды күшейтіп, қазақ әдебиетінің реалистік даму жолын кеңейте түседі. 19-шы ғасырдағы Пушкин бастаған орыстың ұлы ақындарының ішінде Абайдың шексіз сүйген және өлеңдерін көп аударған ақындардың бірі Лермонтов болды. Абайдың өз айтуынша, дейді Мұхтар Әуезов, Лермонтов ерекше ызаның ақыны. Махаббатты ашумен улаған ақын, ашуы қоғам құбылысына наразылықтан, қоғам дертіне күйінгендіктен туған. Ақын шығармаларындағы сусындаған негізгі үш қайнар көз айтатын болсақ, ол ең алдымен Абай қазақ елінің ұлттық рухы мен менталитетін, оның көкейтесті арманы мен даналық ойларын, абыздық көрегенділікпен, өлең мен өрнектеуді қазақ эпосынан үйренді. Сондай ақ Абайдың жүйелі ойларының үлкен бір арнасының қалыптасуына шығыстың рухани қазынасының да ықпал әсерінің аз болмағандығы сөзсіз. Өйткені ол күллі араб пен парсының батырлық дастаны мен жырларын, шығыстың атағы жер жүзіне мәшһүр классик ақындарын Әбу Жафар Мұхаммед әт-Тараби, Рабузи, Рашид әд-Дин, Бабыр Захриддин Мұхаммед, Әбілғазы Бахадыр ханның тарихи еңбектерін, сондай-ақ логика ғылымының негіздері мен мұсылмандық құқық
шығыстың шариғат қағидаларын ұғындыратын ғұламалар еңбектерін жетік меңгерген. Сол еңбектері түпнұсқасында оқитын жан-жақты білімдар ғұлама болған. Араб, парсы, түркі тілдеріндегі білім көздеріне Абай ерекше көңіл аударады. Ақынның шырайлы философиялық ойлары негізінен шығыс ойшылдары мен ақындарының кемел пікірлерін айрықша шеберлікпен игергендігін көрсетеді. Орыстың қоғамдық философиялық ақыл ойы ақынның эстетикалық көзқарасының қалыптасуына елеулі әсер етті. Сондай ақ басын сонау антикалық ежелгі заман мәдениетінен алатын батыс Европа мәдениеті Абай дүниетанымының даму процесінде тарихи сабақтастық желісін атқарды. Қазақ кемеңгері Сократ, Платон, Аристотель еңбектерімен жақсы таныс болды. Сонымен қатар ол Спенсердің тәжірибелерін, Льюистің позитивтік философиясын, Дрэпердің Европа ақыл-ойының даму тарихы, атты туындыларымен Милдің, Бокльдің және тағы басқа көптеген авторлардың да шығармаларын оқыған. Батыстың өркениеті мен философиясы, қоғамдық ойдың даму тарихы, ғылымы мен мәдениеті Абайдың рухани есею жолында елеулі рөл атқарып, батыс пен шығыс мәдениеттерін оның өз дүниетанымында тамаша ұштастырды. Жазушы, публицист, аудармашы Бельгер Абайды аудару не үшін қиын деген сұрақ қойған. Әрі ойланып барып, оған өзі жауап берген еді. Абайдың бейнелері ұлттық дүние қабылдау мен ұлттық дүниетанымға тұнып тұр. Оны қайта дәлме-дәл жаңадан жасау орынсыз дүние. Поэзия поэзиямен, тағдыр тағдырмен аударылады. Ішкі жан дүниемен астасады. Тек осылай ғана жоғары деңгейдегі өз үйлесімін таппақ.